Алматыдағы атышулы барахолка өртеніп жатыр. Тілсіз жау алдымен Олжа базарынан басталып, артынан Аян базарында шарпыған оқиға орнына келген өрт сөндірушілер жалынмен әлі арпалысып жатыр. Бірақ бой бермей кеткен өртті сөндіру мүмкін болмайтыр. Алдын ала болжам бойынша базардағы 1000 шаршы метр жердің күлі көкке ұшқан көрінеді. Тілшіміз Диас Нұрақын оқиға орнында. Аяқ киім сататын Аян және Олжа базарындағы өрт түске таяу басталған. Бірақ оқиға орнына өрт сөндірушілер дер кезінде келіп үлгермепті. Себебі тіршілігі қашанда қыз-қыз қайнап жататын бұл жерге көлікпен кіру қиындық тудырған көрінеді. Сондықтан күшейіп кеткен қызыл жалынды 100 шақты өрт сөндіруші толық тоқтата алмай әлек. Алапат төртті ауыздықтауға шашетектен шығынға батқан сатушылар да кедері келтіріп жатыр. Себебі тауарларын сақтап қалу үшін жанталасқан жұрт қара түтінге қарамай базарға бас сала ентелеуде. Сондықтан төтенше оқиға орнына тәртіп сақшылары мен арнайы жасақ сарбаздары жұмылдырылды. Өрт түсте басталды. Ол кезде елдің барлығы жұма намазына кеткен. Мешіттен келсе қара түтін басып қалыпты. Алғашқыда жалын аз болатын, кейін үлкен отқа ұласты. Қазір базар маңындағы көлік қозғалысы түбегейлі тоқтатылған, ал өрттің неден тұтанғаны белгісіз. Бірақ куәгерлер базар ішінде дәнекерлеу жұмыстары жүргізілгенін айтуда. Алдын ала мәлімет бойынша оқыс оқиғадан 2 адам жарақат алып, оларға медициналық көмек көрсетіліпті. Ал шығын көлемінің миллиондарды құрауы ғажап емес. Диас Нұрақын, Мәди Оразалиев, 7 арна, Алматыдан.